Назарларыңызға бүгінгі арналған баспасөзге шолу ұсынамыз. Үкіметтің сейсенбіде өткен жиынында Нұр Отан партиясының сайлауалды тұғырнамасының орындалу барысы сөз болды. Отырысқа қатысқан әрбір министр өз саласына қатысты бағыт-бағдарларды баяндап берді. Нұр Отан партиясы үкіметпен бірлесе отырып, аталмыш құжаттың жүзеге асыру көрсеткіштерін дайындапты. Жиында тұғырнаманың негізгі 75% нақты және халық өлшепіле алатын индикаторларға бағдарланғандығы айтылды. Әр оған жауапты мемлекеттік органдарда нақты белгіленген. Бауыржан Байбектің айтуынша, тәуелсіз әлеуметтік сауалнамалар жүргізу және партияның қоғамды қабыл қолдаулары берген сараптамалар арқылы тұғырнаманы жүзеге асырудың кешенді мониторингі тетігі енгізіліпті. Партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек елімізде жастармен жүйелі жұмыс атқарылмай келе жатқандығын айтады. Партияның соңғы съезінде елбасы Жас Отанда берілген тапсырмалардың лайықты орындалмай келе жатқандығын айтып, білім және ғылым министрлігіне арнайы тапсырма берген еді. Ал партия жүргізген талдауға сүйенсек, берілген тапсырмалардың 1/2 ғана орындалған, қалған тапсырмалар әлі аяқсыз қалып отыр. Әз Наурызда төл жаңа жылымызда босағамызды аттап, адамзат атаулы шат-шадыман күйге енген. Ақ жаулықты аналарымыз қыстан қалған бар жылы жұмсағын қазанға салып, Наурыз көже пісіріп, мәре сәрем. Әрине, әр қазақ баласы жыл ұстап еткен жылқы жылынан тек жақсылық күтетіні хақ. Сол үміт еткен жақсылықтың баянды болмағы Әз Наурыз өз биігінен, өз орынтағынан көріну үшін не істемек керек? Мәселен, төте жолда Әз Наурызда шекараны жауып тастап, 9 күн тойлау керек пе деген сауалдың астарынан іздеп көрелікші. Мысалы, Түркменстанда 12 желтоқсанда өзге ешбір елде кездесе бермейтін өздеріне ғана тән бейтараптық күні аталып өтіледі. Осы мерекеде түркмендер шекараны жауып тастайды. Бұл шектеу 7-сінен 13-ші желтоқсанға дейін, яғни 6 күнге жалғасады. Ал іргедегі саясаты құбылмалы өзбектер мұстакилік байрамы тәуелсіздік мерекесі кезінде де шекарасын бекітіп алып тойлайды. Қытайлар болса, жылда өздерінің ай күнтізбесі бойынша жаңа жылды тойлауға байланысты қаңтардың аяғынан бастап шекарасын 2 аптаға дейін жауып тастайды. Неге? Тұрсын Жұртбай, жазушы. Қазір қазақтың ұлттық мерекесінің қадірі жоқ. Мәселен, қаңтардағы жаңа жылға дайындық желтоқсаннан басталады ғой. Ал биылғы Наурызда қай қалада, қай облыста ауыз толтырып айтарлықтай дайындық бар екенін өзіңіз айтыңызшы. Тек оңтүстік Қазақстан облысы ғана төл мерекемізді 14-ші Наурыздан бастап тойлап, ұлттық шаралар өткізіп жатыр. Меніңше Шымкент қаласы секілді барлық облыстарымыз Наурызға баса назар аударғанда ғана бұл мейрамды шекараны жауып тастап тойлайық деген мәселені көтере аламыз. Олай болмай, бұл идеяға дәметуге болмайды. Бүгінге осы, баспасөзден алыстамаңыздар.